Алматыда 50-ге жуық базар болса, қара нарықтың ауыр жұмыстарына осындағы жігіттері жегіледі. Жыл сайын қалаға шамамен 20 мыңнан астам жастар көшіп келеді екен. Базарды жағалаған қазақ жастарының негізгі кәсіптерінің бірі осындай ағаштарды тасып, тиеу және сату. Күн жылынғаннан қара күзге дейін бұндай құрылыс жұмыстары елімізде жақсы жүргізіледі. Қостанай, Семей қалаларынан және Ресейден жеткізілген ағаштар осындай базарлар арқылы жан-жаққа таратылып сатылады. Ал кемінде кешке үйіне 2000 теңге тауып кеткісі келген жігіттер күніне жоқ дегенде бір камаз ағашты теулері тиіс. Ал бір текше метр ағашты тиеп тасудың құны небәрі 300 теңге ғана. Қара базарды жағалаған жастар күндік нәпақамен күн көреді. Ертеңгі жарқын болашақ дегенді олар тек алып сату деп қана есептейді. Мамандық иесі атану, жеңілдікпен несие алып кәсіп ашу, баспанаға бастапқы қаржыны олар үшін орындалмас, ұзақ күтетін арман іспеттес. Бұл жерде жастар не үшін келеді базарға? Жұмыстың жоқтығынан келеді, біріншіден. Екіншіден осы жерден бір теңге болса да тапсақ екен, нәпақа тапсақ деп келеді. Ал келгеннен кейін олар бұл жерге келгеннен кейін жастардың көбі жаңағы бір жұмыс істейін десе, мысалы ақшалары жоқ, сол үшін мына жерге күрішік болады. Сіздерде мынандай жақсы бағдарламалар бар екен жаңағы мына жастар саясаттарына қарай. Ақшалар бөлініп жатыр екен. Ақшаларды олар қалай алуына болады мысалы сол ақшаны? Қай жерге бару керек, қай жерден алу керек мысалы? Жастарды жұмыспен қамту өзекті мәселе. 14 пен 35 жас аралығындағы азаматтардың күрмеулі мәселелерін шешу мақсатында әкімдік жастарды қолдаудың Алматы 2020 жол картасы жобасын әзірлеп жатыр. Базар жастары бөлек бір саты болып табылады, себебі базар жастарының көтеретін мәселелері де бөлек, олардың көкейінде жүрген сұрақтар да басқа. Кездесу барысында жол картада қарастырылған тетіктерді айтып бердік, осы жол картасының аясында жүргізетін жұмыс бойынша айтып бердік. Менің ойымша алдағы уақытта бұл жол картасының жүзеге асуы, осы базар жастарының қатысуымен де жақсы бір жетістіктерге жетеміз деп ойлаймын. Жетіқордас базарындағы жастар жарты сағатқа жиналғанмен күндік жоспарларын жүзеге асыру үшін жылдам тарқасып кетті. Олардың инновациялық ой, рухани құндылықтарға қадам басып, кәсіпкерлікке құштарлықтарын күшейту үшін бұл кездесу аз болмақ. Сондықтан алдағы уақытта тегін мәдени орындарда тағы кездеспек. Әмір Болат Құсайынұлы, Ескендір Тоғысбаев, Алматы телеарнасы.